Şekaralı saudan tırgınlarının kümülü nege alan? Senatır kanday şetin meseleni kütört? Bül turalı sәлденге. Kılımdan praktikalıq medicinağa deyin. Eldegi karapay mauruhanalarga biregi әзірлемелер қалай енгізілетін сенаторлар анықтады. Бүгін осы және өзге де тақырыптарда сіздерге айтамыз. Армысыздар, бұл сенат сөзі. Әлемдік тұрақсыздық пен көрші елдер арасында қарулы қақтығыстар шекара маңында отырған жұртты алаңдатып отыр. Сенатор Нұржан Нұрсипатовтың айтуынша, Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы мемлекеттік шекараны демаркациялау туралы шартқа қол қойылып, ратификацияланғанымен шекаралық тосқауылдар қойылмаған. Қазақстан мен Қырғызстан шамамен 5 жыл бұрын мемлекеттік шекараны демаркациялау туралы келісімге қол қойды. Бірақ Қазақстанның барлық көрші елмен шекара сызықтары бұрыннан анықталып бекітілгеніне қарамастан, отанымыздың шекараларын нақты белгілеу процесі әлі де жалғасуда. Мысалы, мемлекеттік қазақ-қырғыз шекарасының таңбаланған сызығының ұзындығы 1257 шақырымнан асады және оған шекаралық тосқауылдарды орнату процесі әлі аяқталған жоқ. Сенатор Нұржан Нұрсипатовқа бұл мәселені іргелес аудан тұрғындары жеткізген. Депутаттардың өңірлерге сапар кезінде Алматы облысы Кеген ауданы қоғамдық кеңесінің төрағасы осы өзекті мәселені көтерді. Осы малдың дайындау мәселесінде бізде мына Қырғыз Республикасы мен Қазақстан Республикасының ортасындағы Тасплақ деген жер бар Кеген ауданының. Сол жерде біздің ауыл шаруашылыққа бағытындағы жерлеріміз шекараның ішінде қалып қалып отыр. Соған байланысты сол жерлерді біз игере алмай жатырмыз. Сенатор өз өтінішін үкімет басшысына жолдады. Депутат міндетті түрде Әлихан Смайловтан сенаторлар мен жұртшылықты мемлекеттік шекараны демаркациялауды аяқтау жөніндегі жұмыстың барысы туралы хабардар етуді талап етті. Қазақстан мен Қырғызстан арасында жасалған мемлекеттік шекараны демаркациялау туралы шартта көрсетілгендей жетіспейтін бөгет желілерін орнатуды мүмкіндігінше тезірек аяқтауды сұрады. Алматы облысы Кеген ауданын қоса алғанда бүкіл мемлекеттік шекара бойынша қажетті инженерлік техникалық құралдар мен бөгеттерді тұрғызуға және орнатуға шұғыл түрде қаражат қарастыруда. Ал және де шекара маңы аудандары азаматтарының заңда белгіленген шеңберде шекара аймағы мен белдеуінде орналасқан ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелерін пайдалануын шешу және тәртіп бұзушылықтар жасауға ықпал ететін себептер мен жағдайларды жоюда сұрап отырмыз. Қазақстан мен Вьетнам іскерлік байланысты дамытуға мүдделі. Осы аптада сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Астанада Вьетнам вице-президенті Во Тхи Айн Суанмен кездесті. Тараптар екі жақты ынтымақтастық пен парламентаралық қарым-қатынасты нығайтуға қатысты мәселелер талқылады. Мәулен Әшімбаев екі ел арасындағы ынтымақтастықтың жоғары деңгейде қалыптасқанын атап өтті. Қазіргі таңда әлемдік қоғамдастық пандемиядан біртіндеп шығып жатыр. Соған байланысты іскерлік байланыстар жанданып келеді. Біз болашақта парламентаралық ынтымақтастықты да нығайту үшін белсенді жұмыс істей аламыз, деді Мәулен Әшімбаев. Өз кезегінде Во Тхи Айн Суан екі ел арасындағы сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық, сондай-ақ туризм бағытындағы өзара байланысты арттырудың маңызды екенін айтты. Биыл Қазақстан мен Вьетнам арасында дипломатиялық қатынастың орнағанына 30 жыл толды. Сондай-ақ сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Ұлыбританияның Қазақстандағы елшісі Кэтрин Джейн Личпен кездесті. Тараптар парламентаралық байланысты бекемдеп, оны тереңдетуге мүдделіміз дегенді ерекше атап өтті. Кездесуде тараптар екі ел арасында өзара қарым-қатынастың тиімді тетігі қалыптасқанына назар аударды. Өткен 30 жылда түрлі салада екі жақты ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған бірлескен жобалар табысты іске асырылғанын атап өтті. Өз кезегінде Кэтрин Лич Қазақстанда жүргізіліп жатқан реформалардың маңыздылығына тоқталып, парламент сенатымен екі жақты ынтымақтастықты нығайтуға ықылас танытты. Еуразиялық экономикалық одақ елдері азаматтарының ақша аударымдар енді бақылауда болады. Сенаторлар кірістерді жылыстатуға қарсы бағытталған екі заңды қарастырып қабылдады. Енді кеден одағына мүше мемлекеттер қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыру және терроризмді қаржыландыруға қарсы күрес мәселелері бойынша тізе қосып
жұмыс істейді. Халықаралық валюта қоры сарапшыларының айтуынша, жыл сайын әлемдік жалпы ішкі өнімнің 2-3% заңдастырылады екен. Мамандардың пікірінше, бұл қаражаттың көп бөлігі заңсыз жолмен келген. Жаңа құжат Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің бейінді органдары арасындағы өзара іс-қимыл тәртібін реттейді. Қабылданған заңдар кеден одағына мүше мемлекеттер арасындағы қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға және терроризмді қаржыландыруға қарсы бірлескен қызметті одан әрі жетілдіруге бағытталған. Бұл заңдар өзара іс-қимыл арқылы аталған қылмыстардың алдын алуға қосымша құқықтық негіздер қалыптастырады деп сенеміз. Бұндағы басты жағдай өзара ақпараттық ынтымақтастық. Жаңа келісім Еуразиялық экономикалық одақтан тыс шекараны кесіп өтетін және өзімен бірге қолма-қол ақша алып жүретін Еуразиялық кеңістік азаматтары туралы ақпарат алмасуға мүмкіндік береді. Ақпарат алмасу Еуразиялық экономикалық одаққа мүше бір мемлекеттің уәкілетті құқық қорғау және кеден органдарының басқа мүше мемлекеттің жауапты органына сұрау салулары бойынша жүзеге асырылады. Сондай-ақ заңдарда шарттың қатысушы капиталды заңсыз әкетудің алдын алу және жұмыс тетіктері бойынша бірыңғай талаптар жазылған. Негізгі заң Қазақстанда 11 жылдан бері 10 жылдан аса мезгіл елге қызмет жасап келе жатыр. Бұл халықаралық заңдардың құрамына енеді. Қазір өздеріңіз білесіздер, әлемдік деңгейде мына экстремизмді, терроризмді қаржыландыру мәселесіне қарсы іс-қимылдар негізгі мәселелердің бірі болып танылып жатыр. Қаржы енді жақсылықпен бірге осындай елге қолайсыз мәселелерге де жұмсалатын белгілі. Сондықтан осы қаржының тізбегінің банктер арқылы жүруі, кеден арқылы жүруі соның бәрін қазір жақсылап қадағалауда. Сенаторлар отандық денсаулық сақтау саласына инновация енгізу мәселелерін талқылады. Депутаттар Назарбаев университетінің медицина мектебінде және университеттің медициналық орталығында болды. Мектептің ғылыми зерттеу және білім беру инфрақұрылымымен танысты. Бұл жерде 3D цифрлық анатомия зертханасы, биомедициналық зерттеулер ғылыми зертханасы мен симуляциялық орталығы бар. Мұнда студенттер, медбикелер және басқа да мамандар клиникалық дағдыларды үйренеді және жетілдіреді. Мектептің негізгі миссиясы кәсіби деңгейі шетелдік мамандардан еш кем түспейтін және халықаралық стандарттарға сай келетін денсаулық сақтау саласында жоғары білікті мамандарды даярлау. Академиялық медициналық орталық жайғана жақсы аурухана емес. Сонымен қатар ғылыми зерттеулер мен инновациялар пациенттерге көмек көрсетуді жақсартудың, сондай-ақ денсаулық сақтау статистикасын жақсартудың тікелей драйвері болып табылады. Кездесу барысында университеттің академиялық медициналық орталыққа айналу туралы да айтылды. Бүгінде медициналық қызмет көрсету саласына сәйкес стационар мен амбулаториялық көмек бөлімдерін біріктіретін академиялық клиникалық департаменттер құрылған. Бұл емдеу ісіндегі инновациялық міндеттерді, білім беру бағдарламаларын және ғылыми зерттеулерді іске асыруға мүмкіндік береді. Бүгінгі кездесуіміздің сенаторлармен жалпы мақсаты Қазақстанда бірінші рет академиялық медициналық орталықтың құру жоспар бізге халықаралық стандарттарға сәйкес бізге академиялық медициналық орталық қажет. Бұл ғылым мен жаңағы мұғалімдердің сабақ берумен және медициналық практиканың үшеуінің қосындысы. Бұл кездесу елдегі денсаулық сақтау саласын одан әрі дамыту мәселелерін егжей-тегжейлі зерделеу және денсаулық сақтаудағы ғылым, білім және клиникалық практика мәселелерін талқылау үшін қажет. Бұл болашақта депутаттардың отандық медицинаны дамытуға қатысты заңнамалық жұмысында қажет болады. Болашақта медициналық біздің Қазақстан бойынша университеттеріміз, ең жақсы белді университеттер осы университетпен байланыста болып, сол оқып шыққан жаңағы түлектер, жаңа басқа институттардағы осы жерден келіп практикалық, теориялық жаңағы өздерінің білімдерін арғай жетілдіру. Осы мәселелерді біз қарағанбыз, оны қалай үйлестіреміз, болашақта ол үшін не істеу керек деген жаңа мәселелер бағытында барып танысып келдік. Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.